Қайырлы күн баршаңызға! Менің есімім Күләш Сәдірқызы. Мен бүгінгі таңда Санеева компаниясының консультант дәрежесіндегі серіктесімін. Міне, бүгін өте қуанышты күн болып тұр барлығымыз үшін. Біздің Санеева компаниясының лидерларын біздің президентіміз Санеева Роза Қожахметқызы Рахат Палас қонақ үйіне таңғы асқа шақырып, осы жетістікке жеткен лидер қыздардың барлығын марапаттады. Мен осыдан 10 ай бұрын осы компанияға келгеніме өте қуанамын. Осы компанияда келіп жұмыс жасаймын деп шешім қабылдағаным үшін өте бақыттымын. Құрметті серіктестер, сіздердің де осындай керемет жетістіктерге жетіп, өздеріңіздің арман мақсаттарыңызға жетіп, табыс тауып, шетелге саяхатқа барып, қомақты ақша жинап, үй алуларыңызға мен сіздерге шын жүректен тілектеспін.